Мен өзімнің аты жөнімді, бұл оқиғаның қай жерде болғанын айтпай-ақ қояйын. Осы елде тұрып жатқан қарапайым көп отбасының біріміз. Жақында әйелім қайтыс болып, 6 жасар қызым екеуміз жалғыз қалдық. Мен жетімдер үйінде өскенмін. Ешқандай туысым жоқ. Енді отбасы болып, қызыма жетімдіктің зардабын көрсетпеймін деп жүргенде, ол да жартылай жетім болып қалды. Мен әйелімді өте жақсы көретінмін. Өмірімдегі ең жақын адам сол еді. Ойламаған жерден ауырып дүниеден өтті. Осылай қызым екеуміздің жалғыздыққа толы өміріміз басталды. Мен жұмысқа барамын, ол мектепке барады. Оның мектебі үйдің жанында. Мен жұмысқа барарда мектепке кіргізіп жіберемін де, қайтарда мектептен алып қайтамын. Бір күні әдеттегідей үйге келдік. Үйге келген соң қызым телевизор немесе телефоннан YouTube көріп жатады. Мен тамақ істеймін. Екеуміз тамақтанып алып, оның сабағын оқимыз. Осындай қарапайым график. Кухняда тамақ істеп жүргенде, квартираның есігін біреу тақылдатты. Барып глазоктан қарасам, ешкім жоқ. Подъезде ойнап жүрген балалар шығар деп ойладым. 10-15 минут өткен соң тағы да тақылдатты. Тағы да глазоктан ешкімді көрмедім. Есікті ашып подъезге шықтым, бірақ ойнап жүрген балаларды таппадым. Тып-тыныш. Сәлден соң тағы тақылдатты. Бұл менің ашуыма тие бастады. Менің көңіл күйімнің бұзылып бара жатқанын қызым сезді-ау деймін. Мен барып көріп келемін деп тұрып кетті. Есікті ашпа, жай глазоктан қара дедім мен. Қызым ешкім жоқ деп қайта келді. Тамақ ішіп болған соң есіктің жанында аңдып тұрдым, бірақ ешкім келмеді. Қызыммен кішкене уақыт өткізіп ұйқыға жаттық. Түн ортасында сыртқы есік тарс етіп ашылды. Орнымнан тұрып қарасам, ешкім жоқ. Есік ашық тұр. Үйдің ішін, подъезді толық қарап шықтым. Бәрі тып-тыныш. Бір жерден квартираларды тонайтын ұрылар осылай істейді деп естігенмін. Пәтерге көзі түссе есігін тақылдатып, түнде ашып көреді дейтін. Сондай ұрылар шығар деп ойладым. Ертеңіне квартирамның құлпын ауыстырып тастадым. Біздің үйімізде ақша, ешқандай қымбат заттар жоқ болатын. Сондықтан ұры түседі деп қорықпадым. Бастысы қызыма зияны тимесе болды. Ертеңіне кешке әдеттегідей кухняда тамақ істеп жүрдім. Краннан кружкаға су құйып ішіп тұрғанмын. Бір кезде ұстап тұрған кружкама көзім түсіп кетті. Әйелімнің ыдысы. Жұбайым қайтыс болған соң мен оның барлық затын жинап лақтырып жібергенмін. Мына кружканы да лақтырып жібергенім есімде. Әлде лақтырмағанмын ба? Кружканы қоқысқа тастап, ерінбей қоқысты далаға шығарып тастадым. Қызымды ұйықтатып, өзім ұйықтамай жаттым. Ұрылар келіп қалса дайын болайын деп, жұмыстан қалың арматураны кесіп алып келгенмін. Оны төсегімнің жанына қойып, телефон шұқылап, ұрыларды күтіп жаттым. Басында жарықты жағып, үйде адамдар ұйықтамағанын білдіру керек деп ойлағанмын. Сонда ұрылар үйге кірмейді. Бірақ қашанғы олай жүремін? Күнде олай жүре алмаймын ғой. Бір күні бәрібір үйге кіреді. Одан да қазір кірсін. Мен дайынмын. Оларды ұстап алып, енді кірместей қылып жіберемін. Жалпы детдомда өскен соң төбелеске етім үйреніп қалған. Адам баласынан қорқа бермеймін. Кемі 2-3 адамға шамам жететіндей күшім бар. Өз үйімді қорғай алатыныма сенімді болып, сериал көріп жатқанда түнгі сағат 3 болды. Жайлап ұйқы қыса бастады. Ұрылар бүгін келмейді деп ойлай бергенім сол еді. Сыртқы есікті тартқан дыбыс шықты. Келді. Арматурамды қолыма алып, кіреберіс бөлменің есігінің артына жасырындым. Оларға құлыпты бұзу үшін кішкене уақыт керек деп ойлағанмын. Бірақ есік еш қиындықсыз ашыла кетті. Әлде мен құлыптамадым ба? Бірақ құлыптағаным нақты есімде. Қалай есік бірден ашыла кетті? Есік ашылған соң ішке ешкім кірмеді. Бәрі тып-тыныш. Қанша епті ұры болса да, адам бұлай дыбыссыз жүре алмайды. Есіктің артынан басымды шығарып қарадым. Сыртқы есік айқара ашық тұр. Бірақ ешкім жоқ. Жайлап барып есікті жаптым. Не болып жатқанын түсінсем бұйырмасын. Әлде біреу ойнап жүрме? Екінші рет есікті ашып тастап кетіп жатыр. Есік ашылған соң адамның не ішке кірген, не ары кеткен даусы естілмейді. Ең бастысы, құлыптанып тұрған есік қалай ашыла салады? Есікті қайтадан жауып алдым. Беті қолымды жуып ваннадан шығып бара жатқанда, кіреберіс бөлмеде тұрған затқа көзім түсті. Денем тітіркеніп кетті. Әйелімнің сөмкесі. Тірі кезінде үйге кіріп, аяқ киімін шешіп жатқанда, дәл осы жерге қоятын. Бұл сумканы да точно лақтырып жібергенім есімде. Ештеңе түсінбеймін. Сумканы барып алуға қорқып тұрмын. Мүмкін осының бәрі түсім шығар, бірақ түске ұқсамайды. Миыма әртүрлі ойлар келіп жатыр. Жалпы өзім қатты діндар емеспін. Құдай, періштелер, жындар туралы көп ойланбағанмын. Әйтеуір адамдар айтып жататынын білем. Бірақ ешқашан мән беріп қатты қабылдамағанмын. Әр нәрсе ойлап жатып, таңға жоқ ұйықтап кетіппін.
Бұл сенбі күні болатын. Маған да, қызыма да демалыс. Әбден ұйқымды қандырып түсте ояндым. Бірақ денем дел-сал болып шаршап тұрдым. Әдетте қанша кеш тұрсам да олай болмайтын. Ал қызым мүлде ояна алмай жатыр. Ауыр тыныс алып ауырып жатыр екен. Маңдайын ұстап көрсем температурасы қатты. Дереу жедел жәрдем шақырдым. Қызымды ауруханаға алып кетті. Жағдай дұрысталғанша сонда жататын болды. Үйден заттарды алып қайтадан ауруханаға бардым. Түнде қызымның жанында қалдым. Таңертең жуынып алу үшін үйге келе жатқанмын. Подъезде менің квартирамның астында тұратын Райхан апайды кездестіріп қалдым. Сәлеметсіз бе, Райхан апай? Қалыңыз қалай? Жақсы балам, тек саған бір өтінішім бар. Қандай өтініш? Айта беріңіз. Бәрін түсінем айналайын. Қызың анасыз қалды. Көңіл күйі болмай жүрген шығар. Бірақ мені де түсініңдерші. Жасым біразға кеп қалды. Түнде онсыз да ұйықтауым қиын. Мен түк түсінбей жатырмын. Әлде Райхан апай алжиын деді ма? Бірақ бұл кісі басқа қартайған кісілер секілді басқалардың мазасын ала бермейтін. Не боп қалды апа? Түсіндіріп айтыңызшы. Балам, түні бойы қызың төбемде жүгіріп шықты ғой. Жайырақ ойнасын деп айтсай. Апаға түнде біздің үйде болмағанымызды айттым. Менің сөзіме онша сенбеді. Оны алдап тұрғандай өзімде біртүрлі болып қалдым. Дәл мен үйде болмаған күні ұрылар біздің үйге түскен бе? Бірақ олар жүгіріп қайтеді. Одан да тып-тыныш кетпей ме? Шынымды айтсам, ұры туралы ойыма өзімде сенбей барамын. Тезірек үйге бардым. Тағы да есік ашық тұр. Үйге кірдім. Ешкім жоқ. Бірақ менің әйелімнің тағы біраз заты пайда болыпты. Кружка мен сумкеден бөлек пальтосы, аяқ киімі жатыр. Мүмкін мен есімнен ауысып бара жатқан шығармын. Қызымның заттарын алып ауруханаға келдім. Дәрігер қызымның толық жазылып кеткенін айтты. Бұл жағдайға өздері де таң қалып тұр. Аяқ асты температурасы түсіп, қызым есін жиып күліп ойнап отыр. Дәрігер қаласаңыз, үйлеріңізге қайта берулеріңізге болады деді. Осылай үйімізге қайта келдік. Қызымның жазылғанына қуанып, үйде болып жатқан түсініксіз жағдайды ұмытуға тырыстым. Әйелімнің заттарын жинап, тағы да лақтырып жібердім. Кешке бәрі тыныш болды. Ешкім есікті тақылдатпады. Аман-есен ұйқыға жаттық. Есікті тарс құлыптап алдым. Ұйықтамауға тырысып жатсам да, шаршаған болуым керек, ұйықтап кетіппін. Түн ортасында қызымның жұлқылағанынан ояндым. Папа, тұршы деп сыбырлап мені оятып жатыр екен. Ал мен ояна алар емеспін. Басым мең-зең. Біреу денемді цементтің қапшығымен бастырып тастағандай. Денем өте ауыр. Зорға қозғалып жатырмын. Қызымның неге сыбырлап тұрғанын түсіне алмаймын. Мен ұйықтап жатқанда үйге біреу кіріп кеткен екен деп ойладым. Ақырындап есімді жинадым. Не боп қалды қызым? Сіздің жаныңызда жатқан кім? Қызымның мына сөзінен кейін артыма жалт қарадым. Шынымен де менің төсегімде, менің жанымда біреу жатыр. Шашы жайылған бір әйел етпетінен жатыр. Түрі көрінбейді. Қызымды көтеріп алып төсектен тұра қаштым. Бөлменің екінші бұрышына барып кішкене қарап тұрдым. Ана әйел еш қимылдамайды. Әйел деймін. Әйел ме, жоқ жын ба, білмеймін. Қызымның қолына түскен киімін алып сыртқа шықтық. Баратын жеріміз жоқ. Кішкене ойланып тұрып, Райхан апайдың үйіне бардық. Болған жағдайды айтқан едік, апай үйіне кіргізді. Басында айтқаныма сенбейтін шығар деп ойлағанмын. Сөйтсек, Райхан апай да біз үйде жоқта, біздің үйге біреудің кіріп шығып жүргенін естіген екен. Сол түні Райхан апайдың үйіне қондық. Ол кісі түні бойы білетін сүрелерін оқып шықты. Таң атқан соң бір тәуіп танысын шақырды. Жасы 50-ден асқан, ірі денелі бір ер адам келді. Ол осындай нәрселермен айналысады екен. Жын шайтандарды қуып, тіл көз тигендерді емдей ме бірдеңе. Өзім ондай нәрселерге онша сенбеймін. Маған пайдасы тимесе, зияны тимес деп, екеуміз біздің үйге көтерілдік. Ол кісі жасайтын жорамалдарын жасап шықты, бірақ бірден шынын айтты. Сіздің үйдің жағдайы өте қиын. Мен қолымнан келгенін жасадым, бірақ көмектеседі деп айта алмаймын. Мүмкін болса, бұл үйде тұрмай-ақ қойыңыздар. Бұл не сонда? Менің әйелімнің әруағы ма деп сұрадым мен. Әруақ па, жын ба, нақты ештеңе айта алмаймын. Бар білетінім, ол осы үйде тұратын адамдардың энергиясын сорып отыратын сияқты. Үйге кіре салып, өте нашар сезімде болдым. Сіздің қызыңыздың бірден ауырып қалғаны да содан секілді, деді ол. Иә, мен де қатты шаршап оянатын болдым. Бұрын ондайым жоқ еді. Енді не істеймін? Қалай құтылуға болады? Шынымды айтайын, мен көмектесе алмаймын бауырым. Бірақ мына үйде тұруға точно болмайды. Басқа еш нәрсе айта алмаймын. Айтпақшы, үйге кіру керек болса, тек күндіз кел. Онда да көп уақыт өткізбегенің дұрыс. Осылай шақырған тәуіптің өзі қашып кеткендей болды.
Мен не істерімді білмей аңырайып қалдым. Әбүйір болғанда Райхан апай үйінде тұруға рұқсатын берді. Мен квартирамды сатып, басқа районға көшемін деп шештім. Басқа құтылудың амалын таппадым. Райхан апайдың үйінде жатып жүріп, квартирамды сатудың қамына кірістім. Үйді көруге келген адамдарға тек күндіз көрсетіп жүрдім. Кейде түнде далада темекі шегіп тұрып, өзімнің квартирамның терезесіне көзім түсіп кетеді. Терезеден маған бір әйел қарап тұрады. Басында көзімді тайдырып, ұзақ қарай алмай жүрдім. Кейін бойым үйреніп кетті ме, көз алмай қарайтын болдым. Менің әйеліме ұқсайтын сияқты. Әлде шынымен есімнен адасайын дедім бе? 10 шақты күнде квартирамды сатып жібердім. Үйді сатып алған адамдарға еш нәрсе айтпадым. Менің ойымша оларға ешқандай зиян болмауы керек. Қызым екеуміз жаңа үйге көштік, жаңа мектепке орналастық. Көшудің машақатымен жүріп, барлық қиындық, қорқыныш ұмытыла бастады. Мен басқа қызбен танысып, өмірім жақсарып келе жатты. Келесі жылы әйелім қайтыс болған күні қызым екеуміз молаға барып қайттық. Үйге келіп мультик көріп отырған едік. Есікті біреу тағы да тақылдатты.